Түркістан облысындағы Шардара су қоймасы 98%-ке толды. Алып су айдыны кемеріне келіп тұр. Астанада өткен үкімет отырысында еліміздің төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин жағдайдың күрделі екенін жеткізді. Расында Шардара мен Көксарайдан қауіп бар ма? Суға тікелей жауапты Экология және табиғи ресурстар министрлігі не дейді? Жергілікті мамандардың пікірі қандай? Толырақ тілші материалында. Қазір Шардара су қоймасында 5 миллиард 100 миллион текше метр су жиналған. Негізгі сыйымдылығы 5 миллиард 200 миллион текше метр. Мамандар су айдыны 100% толудың алдында тұрғанын айтады. Көксарай су реттегішінде де жағдай мәз емес. Сондықтан алаңдауға негіз бар. Бүгін үкімет отырысында төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин жыл басынан бері Шардара су қоймасы мен Көксарай су реттегішінде күрделі жағдай қалыптасқанын айтты. Возможно подтопление. Ықтимал су тасқыны кезінде Шардара су қоймасы мен Көксарай су реттегішінен көп мөлшерде су ағызған жағдайда Түркістан мен Қызылорда облысының аумағын су басу қаупі бар. Себебі Дарияның Қызылорда облысы аумағындағы бөлігінде әлі де мұз жатыр. Ал ол Шардара су қоймасынан Дарияға көп су жіберуге кедергі келтіріп, жағдайды күрделендіріп отыр. Үкімет отырысына онлайн қатысқан Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Көксарай су реттегішіндегі жағдайға алаңдайтынын жеткізді. Себебі Шардара толып тұр. Ал одан шыққан су Дария арқылы Көксараймен өтеді. Су реттегішінің сыйымдылығы 3 миллиард текше метр болғанымен, өткен жылы дамбының техникалық жай-күйін зерттеген мамандар 1,8 миллиард текше метрден артық су жинауға болмайтынын анықтаған. Қазіргі уақытта жиналған су көлемі бұл деңгейден 22 миллион текше метрге асып отыр. Қазірдің өзінде қорғаныс бөгетіндегі ыза сулардың шығуы көбейіп, бөгеттің төменгі жағынан судың құммен шығу байқалуда. Осыған орай көктемде ықтимал су тасқынын қабылдау үшін су реттегіш толтыруын тоқтатып, артық суды босатуды ұсынамыз. Алайда суға тікелей жауапты еліміздегі экология және табиғи ресурстар министрі Зүлфия Сүлменова қазір Көксарайға артық су жинауды тоқтатқандарын жеткізді. Сонымен қатар Шардара су қоймасы өткен жылы ғана күрделі жөндеуден өткендіктен су айдынының гидротехникалық қауіпсіздігіне алаңдауға еш негіз жоқ екенін атап өтті. Бұдан бөлік Сырдарияның төменгі ағысына жиналған мұзды жару жұмыстары жүргізілетінін айтты. Егер мұз жарылып, кедергі жойылса, Арал теңізіне қарай жіберілетін судың көлемі артпақ. Соңғы ақпаратқа сәйкес Бахрит Оджектан судың ағыны төмендеген болатын, яғни қазіргі таңда ол 900 текше метр секундына құрайды, яғни бұл Шардараға келіп түсіп жатқан судың көлемін едәуір төмендететін болады. Жиында үкімет басшысы Әлихан Смайылов экология және табиғи ресурстар министріне аталған шаруаны пысықтап жылдам шешім қабылдауды тапсырды. Алайда министр судан келер қауіп жоқ деп сендіргенімен, мәселе шешілмейінше сыр бойын мекендеген тұрғындардан маза қашып, түн ұйқысы төрт бөлінері анық. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысы.